Құрметті Қасым-Жомарт Тоқаев президент мырза, сізге мен күлді Қазақстан әйелдерінің атынан айтатын датым бар. Тыңдаңыз. Халықты ашындырмаңыз. Мына қол астында отырған өңшей қарны қампиған парламенттің адамдарының шығарған заңдарына ялмастан, оқымастан қол қойдың ба сен? Соны ойласаң қайтеді қарағалықтың қамын. Не деген налог мынау? Үйіңді сатсаң налог төле, малыңды сатсаң налог төле, мәшинеңді оталдырсаң налог төле. Енді ешқандай жейтін іштеңкелерің болмағаннан кейін енді қара халықты тонайын дедіңдер ма? 37 жылы, 36-37 жылы Сталиннің уағында бір ешкісін сауып отырған ешкісіне шейін тонап алып кетіп еді, тартып алып кетіп еді. Сол заманға келатырсыңдар ма? Неғып отыр ана қарны қампиған парламенттегілер осы заңды қалай алмай шығарды? Бір кило картошканың килосы 500 теңге болды қазір. Қаяққа қарап отырсыңдар? Сауда деген кетті, шек жоқ, қымбатшылық кетті. Тұрақтандыру деген болмай ма? Баяғыда прескурант деген болған, мәгесінде вермишельдің килосы мынандай, қанттың килосы мынандай. Сендер онақ нәрсені арзандатыңдаршы, онақ нәрсені тұрақтандырыңдаршы. Май, қант, шай, вермишель, күріш, сабын, порошок, басқаның керек жоқ. Байлар жей берсін, бана-мана кебейді. Сендер соны тұрақтандырсаңдаршы. Не деген сұмдық мына, не деген қымбатшылық. Халық көтерілмесін. Көтерілсе, оңбайсыңдар бәрін. Қырып тастай алмайсыңдар халықты. Ол үшін жауап бересіңдер. Халық мына қымбатшылықтан көтерілсе, ешқайсыңды аямайды. Шығады бәрі. Арадай талайды. Сол керек болып отырмас сендерге. Не деген налог мынаны? Түсіріңдер мынаны. Бағаны тұрақтандырыңдар. Қарындарыңды қапет пышылдап жеп, сендер ұқсап 2 миллион, 3 миллион айлық алып атқан жоқ ауылдағылар. Күндерін зорға көріп отыр. Төлейтін газы бар 40 мың, 50 мың. Жейтін еті бар. Киімді қоя қой. Тамаққа жеткіземей жатыр елдер. Оны төлемесен келетті, газыңды қырқып кетеді, светіңді қырқып кетеді. Ал, заңды тағы мынандай қойғасындар. Заңды шығарады екесіңдер, халықтың қамына қарамайсыңдар ма жағдайына? Бағана бір қыз, парламенттің баласы сұрақ қойып жатыр. Мынау, арқаңызда тұрған Көктудың авторы кім дейді? Сөйтсе бүйтеді, білмеймін мен, тілімнің ұшында тұр, айтамайым дейді. Онда елтаңбаның авторы кім? Оны да білмейді. Әнұранның да несін білмейді. Авторын білмейді. 70-тен асқан жасым 73-те мен білем соның, міне осы жасым осы уақытқа келгенше мен соны жаттадым уағында. Немерелеріме үйретейін деп. Елтаңбаның авторы Шотаман Уәлиханов, Жандарбек Майлыбеков. Әнұранның авторы Шамши Қалдаяқов, сөзін жазған Жұмекен Нәжмединов, Көктудың авторы Шәкен Ниязбеков. Соны білмеген адам қайтып отыр ана жерде, парламентте қайтып отыр олар, Олар тек қана өзінің қамын ойлап отыр, қарнын ойлап отыр. Халықтың қамын ойлап отқан жоқ. Әнұранмен Көктудың авторын білмеген адамнан не сұрайсың, ұятсыздар? Түсіріңдер ана налогты. Халық көтеріледі. Енді шыдамайды, енді осы февральда көтерілеміз деп отыр халықтың бәрі. Түсіріңдер мына заңдарыңды құртыңдар.